Таулардың тағдыры. Осы тақырыпта Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Қазақстан және Қырғызстан Республикасының мәдениет қайраткері, Қазақстан ұлттық жаратылыстану ғылымдары академиясының және Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының академигі, суретшілер одағының мүшесі, қылқалам шебері Керімбай Қыстаубаевтың жеке көрмесі өтті. Көрмеде суретшінің 20-дан астам туындысы көпшілік назарына ұсынылды. Бұл шараға облыс әкімі Жансейіт Түймебаев арнайы қатысып, белгілі суретшіге шапан жапты. Еліміздің атағын көтеріп жүрген өнер саласында осы ауылдан шығып Алматыға барып көркем сурет училищесін бітіріп сол жерлерде қызмет жасап одан Жүргенов атындағы өнер академиясында проректор болып одан кейін үлкен көркем сурет училищесінің директоры болып қызмет жасап өзінің көрмелерін Қазақстанда шетелде бірнеше рет өткізген осы еліміздің айтулы азаматы бір жағынан биыл 70 жасқа толып отыр. Бұл кісі біздің оңтүстік қазақстан облысының тумасы, оңтүстік қазақстан облысы Бәйдібек ауданында туып өскен, жалпы сүйретші кескіндемеші, өмір бойы ұстаздық жұмыс атқарған кісі, мыңдаған шәкірттер, республикамызда мыңдаған шәкірттер тәрбиелеген. Бүкіл ғұмырын әдебиет пен өнерге арнаған суретшінің шығармашылығында таулардың ерекше орын алатындығы оның көрмеге қойылған картиналарынан ақ байқауға болады. Белгілі суретші Керімбай Қыстаубаев туындыларынан тау кескінін бейнелеу арқылы адамның сан тараулы тағдырын астарлап айтқандай. Тау деген бір киелі зат, сондықтан басқа нәрсені қосқан жоқ. Мына Алатау мен Қаратау, сол арқылы мына адамның пейілі, дух дейді, сондай нәрселермен енді өзімнің ойым ғой. Соны халыққа көрсетейін деген мына жеке көрмешілік жұмысты анау Астанадан бастадым. Мыңнан аса шығармасы бар суретшінің туындылары тек табиғат көріністерін ғана емес, әрқилы тақырыпты қамтиды. Суретшінің қолынан шыққан дүниелер елімізге белгілі өнер қайраткерлерінің де портреттерін бейнелейді. Көрнекті қылқалам иесінің шығармалары тек елімізде ғана емес, көрші Қырғызстан Республикасы, Түркия, Германия, Италия елдерінің көрмелерінде де қойылған. Таңшолпан Керімбай, Ерлан Бексаидов, Нар Ньюс.